Қоршаған ортаны қорғау тек бір елдің ғана емес, күллі әлемнің міндеті. Бұл туралы Астанада өткен экологиялық проблемалардың алдын алуға арналған жиында айтылды. Сонымен қатар Еуропа одағының қаржылық қолдауымен елімізбен қатар шетелдік үкіметтік емес ұйымдардың 3 жылдық жобасы қорытындыланды. Осы уақыт аралығында бірқатар түйткілдердің түйіні шешілген. Атап айтсақ, Ақтаудағы көп жылдар бойы қолқаны, қабар иісі мен шаң тозаңы жергілікті тұрғындарды мезі еткен қоқыс үйіндісі жабылды. Сондай-ақ Ақшұқырдағы заңсыз қалдықтар орны жартылай жойылған. Мұнай қалдықтарын далаға тастаған үшін Орал энергоқұрылыс компаниясына сот шешімімен 671 миллион теңге көлемінде айыппұл салынды. Біз Қазақстанмен тәжірибеміздің табысты жақтарымен бөліскенімізге қуаныштымыз. Біздің тәжірибеге сүйене білген сіздің ел қысқа мерзімде жақсы нәтижеге қол жеткізді. Маңғыстау тұрғындарының проблемалары біршама азайды десек болады. Бірнеше экологиялық мәселе жергілікті азаматтардың бастамасымен шешімін тапты.